ChatGPT, DeepSeek, Gemini сияқты өзіміздің отандық жасанды интеллект бар ма? Жаңа басталғанда айтқандай, біз осыдан 2 жыл бұрын Қазелем жобасын атқардық біздің институт. Қазелемді істедік. Бұл алғашқы қазақ тіліндегі модель. Дәл осылай ChatGPT сияқты жұмыс істей ме, әлде одан артық жақсы жауап беруі мүмкін бе? Жаңа аударма жүйесі ол біз қазақ тіліне байланысты біз ең озықпыз деп айта аламыз да. Біздің осы сіздер шығарған жүйелеріңіз әлемдік деңгеймен салыстырғанда қаншалықты теңеседі? Қазір әлемде Florus деген датасет бар. Сонда қазақ тіліне байланысты және қазақ тілінен басқа тілге аудару және басқа тілден қазақ тіліне аударған кезде біздің көрсеткіш ең жоғарғы сапаны көрсетіп тұр. Негізі қазақ тілін енгізу өзі қиын ба? Жасанды технология, жасанды интеллектке? Қиын емес. Сосын оған жаңағы тексттен аудиоға, аудиодан текстке, аудиодан аудиоға, сосын суреттегі жазулар болсын, бәрін аударуға болады. Ал қазақ тіліне қалай үйреттіңіздер? Мысалы көбінде байқайсыздар, ол мысалы бірінші грамматикалық қателіктер кетті. Одан кейін жаңа идиомдарды мүлдем түсінбейді. Көрермендерімізге түсінікті болсын. Деректер қорын сіздер қалай толтырасыздар? Бұл жаңағы әр модельге әртүрлі деректер қоры қажет. Қымбатты көрермендер, бұған дейін біз өткен шығарылымдарымызда қазақ тілінің бизнестегі мүмкіндіктері туралы тақырыпты талқылағанбыз. Бизнес дамыған сайын қазақ тілі өркендеп келе жатыр, ал технология енген сайын қазақ тілін сол технологияға сай сапалы енгізу қазіргі күн тәртібіндегі өзекті мәселе. Алдағы уақытта жасанды интеллект қазақша сапалы сөйлеме және өзіміздің қазақша жасанды интеллект бар ма? Осы сұрақтарға бүгін жауап беру үшін арнайы келген маманымыз бар. Таныс болыңыздар. Мамырбек Пархат, Назарбаев университеті ақылды жүйелер мен жасанды интеллект институтының директор талдаушы ғалымы. Сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Қош көрдік. Жаңа подкаст басталмай тұрып сізбен біраз сөйлестік және өте жақсы жаңалықтарды естіп қуанып отырмын. Алдымен содан бастасақ, бүгінде бізде өзімізде ChatGPT, DeepSeek, Gemini сияқты өзіміздің отандық жасанды интеллект бар ма? Жаңа басталғанда айтқандай, біз осыдан 2 жыл бұрын Қазелем жобасын атқардық біздің институт. Қазелемді істедік. Бұл алғашқы қазақ тіліндегі модель. Сол кезде ол жаңағы қазақша жақсы жауап берді. Сол кездегі модельдермен салыстырғанда. Ал одан ары қарай оны дамытып отыру керек та. Содан біз жаңағы сізге айтқандай ойлан деген жобаны атқардық. Ол кәдімгідей суретті, одан кейін мәтін, аудио бәрін қолдайтын көбей қуатты модель. ChatGPT сияқты. Қазірде біздің сайтта даяр тұр. Сонымен қоса жаңа өзім айтқандай мәңгі сөз деген біздің тағы бір проекті бар. Онда жаңа Google, Яндекс секілді аударма жүйелері қамтылған. Мәңгі сөз. Мәңгі сөз. Атын қарпымен мәңгі сөз деп терілемін. Мәңгі сөз деп терсеңіздер бірден шығады. Енді алдағы уақытта ол қазір сайтта тұр да, сайт нұсқасында тұр. Енді алдағы уақытта оның жаңа телефонға арналған қосымша түрін шығарамыз. Кез келген адам қолжетімді болады. Сосын оған жаңағы тексттен аудиоға, аудиодан текстке, аудиодан аудиоға, сосын суреттегі жазулар болсын, бәрін аударуға болады. Сонымен қоса жаңағы сізге айтқандай подкасттар болсын, мәлім бір жиналыстар болсын, сондағы аудио жазылымды біздің мәңгі сөзге шығарса болды. Бүкілдей оны жаңағы мәтінге айландырып береді. Сонымен қоса жаңағы қай бөлікте кім сөйледі, соның бәрін білуге болады. Бұл біз сияқты журналистерге жақсы құрал. Енді аудармасына келетін болсақ, бұл жерде қазақша қазір аударма жасай ма? Қазір біздің бұл құралымыз 11 тілде жұмыс істейді. 11 тілде болғанда, мысалы жаңа Бірлескен Мемлекеттер Ұйымының тұрақты 9 тілі, сонымен қоса біздің қазақ тілі, өзбек тілі сияқты тілдер қосылған. Жаңа 6 тіл, содан кейін тағы 5 тіл қосып 11 тілде. Бұл қазір әлемде Florus деген датасет бар, сол аударма жүйелерінің сапасын тексеретін. Сонда қазақ тіліне байланысты және қазақ тілінен басқа
тілге аудару және басқа тілден қазақ тіліне аударған кезде біздің көрсеткіш ең жоғарғы сапаны көрсетіп тұр. Керемет. Иә. Мұндай қосымшалар әлемде негізі көп пе? Мұндай қосымшалар көп әлемде. Мысалы Google Translate дейді, сол бар, Яндекстікі бар. Мысалы Қытайдың да өзінің сондай әртүрлі көп те, бірақ олар және қазақ тілін жақсы аудармайды. Қазақ тілінен басқа тілден қазақ тіліне аударған кезде ода көптеген олқылықты байқайсыздар. Олардың басты фокусы жаңағы жерде қазақ тілі емес те. Ал біз өз елімізде өзіміздің ұлттық өзімізге жұмыс атқару мақсат ретінде сол қазақ тілінде деректерді жинадық, солай модульді үйреттік, жақсы көрсеткіш көрсетіп тұр. Мәңгісіз, сапалы аударады. Иә, сапалы аударады. Онда жаңағы тек қана мен айтпай кеттім, жаңағы документ файлдарды да аударуға болады. Word нұсқадағы, PDF нұсқадағы файлдарды шығарсаңыз бірден аударып береді. Ақылы ма? Ол қазір басында 250 мың токен тегін, одан ары қарай жаңағы 1 миллион токеніміз 9 мың теңге мөлшерінде. 1 миллион токеніміз мөлшермен бір кітап мөлшері ғой. Соны 9 мың теңгеге аудартып алуға болады. Жақсы баға. Иә. Ал тегін деген ол қанша токенді егер бір мысал ретінде газет, журнал немесе A4 форматтағы бетпен салыстыратын болса қандай мөлшер ол? Қанша деймін? 250 мың болса бір бетте шамамен бір 80-90. Иә, бір 100 беттен асады ғой, сондай аударуға болады негізі. Онда ол жазудың жаңағы фонттың шамасына байланысты болады ғой. Әлемдік транслейт жаңағы қосымшаларын айтып жатырмын ғой, енді сұрап. Неге сұрадым? Өйткені біздің осы сіздер шығарған жүйелеріңіз сол әлемдік деңгеймен салыстырғанда қаншалықты теңеседі? Жаңағы аударма жүйесі ол біз қазақ тіліне байланысты біз ең озықпыз деп айта аламыз да. Ал енді жаңағы ойландарды біз ары қарай жалғасып дамытып отырмыз. Ол енді ChatGPT-дай барлық тілде керемет деп айта алмаймыз, бірақ қазақ тіліне байланысты онда жаңағы қазақтың мәдениеті, ғұрып әдет, тарихын ол біздің модуль жақсы жауап береді. Сонымен осы жаңағы тағы бір проектін айтпай кеттім, бізде Тілсинк деген. Тілсинк жобамыз бар. Ол мысалы біз қазір сіз екеуміз подкастта отырмыз ғой. Сонда мысалы көрген адам аяқ жағынан субтитр шығып тұрады. Дер кезінде аударып отырады. Автоматты түрде дер кезінде. Мысалы сіз бір мәлім бір жиналыста болдыңыз, қарсы жақ басқа тілде сөйледі. Ал сіз оны жаңағы қазақ тілінде көруіңізге болады. Енді алдағы жоспарда оған дыбыстап оқып беретін қосамыз. Дер кезінде өзіңіз. Қалай жұмыс істейді ол сонда? Мысалы мен бір жиынға бардым, ағылшын тілінде өтіп жатыр. Мен сол сіздер шығарған қосымшаны қосып қоямын да, одан кейін барып соны осы жерде дәл қазіргі сәтте көріп отырамын ба? Иә, солай істеуіңізге болады. Иә. Біздің өзіміздің қосымша бар, әзір компьютер нұсқасында тұр. Соны өз компьютеріңізге орнатсаңыз болды. Сосын ол дер кезінде соны аударып отырады. Мысалы қазір YouTube арналарда міндетті түрде көріп отырған видеоның астына шығатын субтитр бар. Өкінішке орай қазақ тілінде жоқ ол жерде. Тек қана орыс тілінде, ағылшын және басқа тілдерде шығып тұрады. Бірден аудармасы береді. Тура сол сияқты жұмыс. Дәл сол сияқты. Осы өткен аптада, осы аптаның алдыңғы өткен күндерінде біз соның жаңағы YouTube-та мысалы жаңағы Google-дың экстеншн дейді ғой, сол құралы бар, соған қостық та кез келген жаңағы Chrome браузермен жаңағы интернетке шықсаңыз жаңағы видеоларды көрген кезде аяқ жағынан шығып тұрады жаңағы. Мысалы қазір бізде 5 тіл, мысалы ағылшынша, орысша не қытайша көресіз. Ол тілді сіз түсінбесеңіз аяқ жағынан қазақша шығып тұрады. Қазір телефоныңыздан көрсете аласыз? Қазір телефонда емес, ол компьютер нұсқасы бар. Атауын тағы бір қайталап жіберсеңіз? Тілсинк деген. Тілсинк. Көрермендерімізге пайдалы болсын. Ол ше тегін бе, ақылы ма? Ода басында ақылы, одан ары қарай тегін, одан кейін басы тегін, одан ақылы болады. Белгілі бір мөлшерде пайдаланғаннан кейін ақылы болады. Қазіргі кезде барлық жүйе дәл солай жұмыс істейді. Ол үшін қаншама сервер жұмыс істеп отыр, оған ақша кетеді дегендей. Әлемдік деңгейде келісіммен оны іске асырдыңыздар ма? Ол модульдерді біз бірінші деректер қорын жиюдан бастап ары қарай өзіміз модуль тренингіп, жаңағы машықтандырып, үйретіп, солай өзіміз істедік.
Ал қазақ тіліне қалай үйреттіңіздер? Қазақ тіліне біз бірінші деректер, жаңа айтқандай деректер қорын жиямыз. Сосын бізде жаңағы суперкомпьютерлер бар. Сол арқылы жасанды интеллект модульдарын үйретеміз. Содан барып ол қазақ тілінде бізде басқаларға қарағанда көп деректер қоры бар, даталар. Соған байланысты біздегі модульдар жақсы көрсеткіш көрсетеді. Көрермендерімізге түсінікті болсын. Деректер қорын сіздер қалай толтырасыздар? Мәселен, бар қазақ тілді кітаптарды енгізу арқылы ма, әлде басқа бір тәсілдерді пайдаланасыздар ма? Бұл жаңағы әр модульге әртүрлі деректер қоры қажет. Мысалы, аударма құралдарын жасау үшін бірінші орында бір тілден екінші тілге аудару керек. Сол кезде біз параллельді көріп істейміз. Жаңағы оң жағында қазақ тілі болса, сол жағында орысша не ағылшынша тұрған сондай параллель корпустар болу керек. Соларды жиямыз. Бұны біздің институт 2019 құрылды, содан бері сол корпустарды жинаумен бірінші орында сол жұмыстарды атқарған. Одан кейін жаңағы дыбысты тану. Мен сөйлеп отырған сөздерді, мысалы аудионы мәтінге айландыру үшін бізде аудио жазылымдар болады, соған сәйкесті оның мәтіндері болатын корпус болады. Бұл екінші түрлі. Ал енді бірі жаңағы мәтіндерді қазақша оқыту. TTS деп қоямыз, text to speech. Сол кезде оны жаңағы мәтіндерге байланысты мысалы арнаулы бір диктор оқыған болады. Ол үшінші түрлі корпус. Сол сияқты әр модульге әртүрлі деректер қоры қажет. Оны біз бірінші кейде сайттардан жиямыз. Оны арнаулы бізде модераторлар болады, оны реттейді. Онымен қоса біз модераторларға жасатамыз. Мысалы, мәлім бір текст береміз, соны оқытамыз. Не болмаса аудионы береміз де, содан не тыңдадың, соны жазды деп сондай құралдарымыз бар, арнаулы сонымен істейді. Егер сәл қате кетсе, онда ертеңгі күні онда модульге әсер етеді. Модульге де әсер етеді. Ол қате ақпарат беретін болады. Қате ақпарат беретін болады, жаңа аударма сапасы да төмендейді. Оны енді қалай бақылап жатсыздар ертеңгі күні бізге осындай сапалы қызмет істеу үшін? Біз барынша жаңа модераторларға олар ақыл жұмыс істейді. Бірінші модераторлардан өтеді, одан бізден арнаулы бір адам соны тексеріп өткізіп алады. Одан кейін тағы бір адам оны кездейсоқ тексереді. Сонда ол мысалы модераторларда оны қате істеуден алдын алады да. Жұмыстың сапасын тексеру керек. Филологтар, қазақ тілі мамандары тартылды ма? Бізде алдында жаңа қазелем жобасын істеген кезде біз басқа университеттермен, жаңа институттармен жұмыс істедік. Онда сол тіл ғалымдары да болды, солай жұмыс істейміз. Тіл ғалымдармен. Бұл өте дұрыс, өйткені қазіргі кезде мысалы ChatGPT болсын, өзге де егер жасанды интеллекттерді айтатын болсақ, сұрау салған кезде қате, қазақша қате жауап береді. Мысалы көбінде байқайсыздар, ол мысалы бірінші грамматикалық қателіктер кетеді. Одан кейін жаңа идиомдарды мүлдем түсінбейді да. Мысалы қазақ сөзінің арғы ауызекі, әсіресе ауызекі сөздердің мағынасын білмейді ғой. Соған жаңа тіл ғалымдарының да оның жұмысы маңызды, оның сыртында жаңа сапалы деректер жинау маңызды. Бұл бір енгізгенмен шешілетін мәселе ме, жоқ әлде үнемі толықтырып, қоректендіріп отыру керек? Толықтырып отыру керек. Ары қарай, өйткені бірінші мәселе біздің қазақ тіліндегі деректер өте аз ғой. Басқа, мысалы, ағылшын тілдермен салыстырғанда оның бір 1000-нан 10.000-нан біріндей ғана деректер бар да бізде. Соны ары қарай әлде жетіспейді бізде, дамыту керек. Екінші бірі, жаңағы оны деректер бар болғанымен, оны жасанды интеллекттің нақты мысалы қолжетімді ету үшін оған бірінші ресурстар керек. Деректер керек, сосын ресурстар керек. Ресурстар дегеніміз жаңағы суперкомпьютерлар. Бұның маңыздылығы қалай десем, мысалы суперкомпьютер біздің жаңағы жасанды интеллектті үйрету үшін оған көп мөлшерде деректер керек. Одан біздің оны құрған жаңағы жасанды интеллекттегі нерв жүйесін құрамыз, ол күрделі болады. Оның параметрі өте үлкен болады да. Сол кезде оған жаңағы суперкомпьютерлар қажет болады. Суперкомпьютер дегеніміз, мысалы, әдеттегі компьютерлар бір айлап, жылдап істейтін жұмыста суперкомпьютер ол 1-2 секундта, не бірер күнде ғана аяқтатады. Сондай ресурстар керек. Ал үшінші бір маңызды нәрсе жаңағы дарындылар өте маңызды. Сол жаңағы
дұрыс деректі қолына берген кезде соны ары қарай жасанды интеллект модульдарын дұрыстап құрып, ары қарай жаңағы суперкомпьютерда дұрыс жұмыс істеп, оны ары қарай дамытып үйрете алу керек. Дәл соны үйрете алатын бізде қазақ тілді мамандар жеткілікті ме? Жеткіліксіз. Өйткені бұл сала тек қана бұл жасанды интеллект дегенмен саласы өте көп оның. Әр салаға кіріп істеу керек. Ол кезде мысалы көптеген адамдарды қажет етеді. Мысалы менің бір салам бар, мен соны айналысып жүріп, енді бір салаға келсем, ана салам қалып қалады деген. Сондықтан әр салада әрбір адам болу керек, соны істеу керек. Және оның сапалы шығу үшін бұл өте маңызды, бір маманның түбегейлі айналысу. Сол жаңа айтып отырған себебім сол да. Мен осы салада жүрдім ба, арнаулы осы саламен ұзақ уақыт айналысуым керек. Ал енді мен бірде ананы істеп, бірде мынаны істесем, ол жаңа шыққан модульда дұрыс болмайды. Ал бүгінде мына жасанды интеллекттер жүйесі қазақ тілін қаншалықты деңгейде түсініп қолдана алып жатыр? Бар жасанды интеллекттер. Қазір енді бұл салада біздің қазақ тілі бір қарқынды дамып келе жатқан тілдердің бірі деп айтуға болады. Дамыған тілдермен салыстырғанда әлі төмен. Ал енді көптеген тілдер бұл біздің тілдік деңгейге әлі жете қойған жоқ. Ал енді бүйтіп қарайтын болсақ, соңғы бір 4-5 жылда қазақ тілінің дамуы өте тез. Әсіресе біздің институттың істеген жұмыстары болсын, басқа мысалы мемлекеттік деңгейде жұмыстар болсын, бәрі дамып келе жатыр. Ал енді дамыған тілдермен салыстырғанда бұл жеткіліксіз деп айтып отырмын ғой. Ол бізге әлі көп жұмыс керек. Оған мысалы жаңағы дарындылар тәрбиелеу керек, сапалы деректер қорын құру керек. Одан кейін жаңағы біздің шыққан модульдарды ары қарай тексеріп дамытып отыру керек. Сіз өзіңіз айтқандай жаңағы ода ChatGPT-дің өздерінде де қателіктер бар деп отырсыз ғой. Иә. Соларды әлі де жұмыс керек бізге. Әлі дамыту керек. Оларды дамытатын кім? Дамытатын бірінші біз сияқты жаңағы жасанды интеллектпен айналысатын мамандар, сонымен қоса жаңағы деректер қоры қатты қажет. Оған мемлекеттік деңгейде жұмыс істеу керек. Жаңағы ұлттық корпустар пайда болу керек бізде. Ұлттық корпус дегеніміз жаңағы мәтіндік болсын, деректерді бір ортаға жию керек. Оған байланысты бізде жақсы бастама басталды. Өткен жылы қыркүйекте елбасымыз сондай ұлттық корпус құру керек деді. Осы өткен апта ғана соның бір жиналысында болдым. Бұйырса сол құрылады. Сонда ол жерде бүкіл қазақ тіліне байланысты мәтін болсын, әртүрлі қажетті корпустар бір ортаға жиналады да. Мысалы қазір біздің институтта бар, тағы бір институтта басқа жеке жаңа шашырап жүрдік даталар. Соның бәрін бір ортаға жийсақ, сосын керек адам сол жерден алады да, оны тағы іздеп уақытын шығармайды. Ал енді кем жері болса толықтап отырамыз. Мысалы менде бар нәрсені соған қосып қоямын. Ал келесі адам оған тағы қосып қояды. Мендегі жоқ нәрсені ғана істеймін, қайта қосып қойсам ол біртіндеп дамиды. Бұл біздің тілге ерекше ықпал етеді деп айта аламын. Одан кейін тез арада дамытуға болады. Солай істеу керек. Одан ары қарай жаңағы айтып отырғандай бірінші ресурс болу керек. Одан дарындылардың дамуына баса мән беру керек. Оны мектеп балаларынан бастау керек шығар. Маман да қазіргі кезде атқарылып жатқан, істеліп жатқан жұмыстарда бар деп айтуға болады. Бірақ сіз енді қазақ тілді мамандар жетіспейді деп жатырсыз. Осы тұрғыдан алатын болсақ, ертеңгі күні бізде дәл осы отандық жасанды интеллекттерді іске қосқан кезде бір қандай да бір олқылықтар болуы мүмкін бе? Олына қазақ тілін білуші мамандар мен екеуінің арасындағы байланыс қаншалықты бір жүйеге келтірілген деген мәселеге. Қазақ тілді мамандардың жасаған модуліне байланысты дейсіз ғой. Иә. Енді қазақ тілі мамандары әлі де жетіспейді деп жатырсыз. Иә. Ол мысалы қазір біздің қазақ тіліндегі жасанды интеллектті дамытып жатырмыз, даму үстінде деп отырмыз ғой. Сонда басынан бастап қарайтын болсаңыз, мысалы біздің ұлтта жан саны өте аз. Мысалы адам өте аз.
ал соның ішінде қазақ тілін қолданатындар қаншама. Сонда біздің ар жағындағы деректер қоры аз болып тұр ғой. Ал енді содан бері қарай қайта ойлайтын болсақ, ал сол әзір қолда бар деректерге қаншалық қазақ тілінің мамандары үлес қосалды. Ол сонда бар, ол деректердің сапасы білінеді да. Жаңағы қазақ тілді мамандардың көбейсе, біз мысалы бірінші жасаған деректерден бастап дұрыс істей аламыз. Оның сапасы жақсы болады. Ал енді жасанды интеллект модульдерін жасап отырған қазақ тілді мамандар болса, ол жаңағы модульден шыққан нәтиженің де дұрыс-бұрыстығын жақсы біле алады да. Одан оны мысалы бенчмаркинг датасет дейміз, сондай тексеретін датасеттер болады бізде. Ода дұрыс жасалу керек та. Ол жаңағы басқа тілге қарай ауып кетпеген болу керек. Сонда біздің барлық жүйе кемелденеді. Жаңағы біздің жасанды интеллектке байланысты. Содан деп дамиды деп айтылады. Демек, бұл жерде алдағы уақытта қазақ тілді мамандарға сұраныс артады деп айтуға бола ма? Иә, мен солай ойлаймын. Өйткені бұл енді қоғамның дамуы осы жасанды интеллектпен байланысты болып бара жатыр ғой. Ал енді біздің ұлттың да дамуы осы технологиямен байланысты болады деп айталамын. Сол жерде онда бізге қазақ тілді мамандар керек. Ал енді ар жағындағы енді қазақ тілді ғана маман емес, мысалы жаңағы алгоритмдер жақсы білетін мамандар да керек. Олар қазақ тілді болса, тіпті қуаныш үстінде қуаныш болар еді. Бәрібір басымдық онда қазақ тілді мамандарға беріледі, иә? Иә, беріледі деп ойлаймын. Мысалы дейік та, ағылшын тілін, орыс тілін білетін маман сіздерге жұмысқа келіп тұр, және тағы да екінші үміткер қазақ тілінде, ағылшын тілінде, орыс тілінде біледі. Иә. Қайсына басымдық беріледі, қайсы жұмысқа алып? Иә, ол белгілі да, сондай болады. Қазақ тілін білетін демек, басымдыққа ие болады, иә? Бұл енді тек қана қазақ тілін ғана біліп, басқа тілді білмесе, онда тағы болмайды. Өйткені жаңағы ағылшын тілінде болсын, басқа мысалы орыс, қытай тілдерінде болсын, көптеген жаңалықтар шығып жатыр. Ең жақсы технологиялар жаңа ағылшын тілінде шығып жатыр. Соны дұрыс дер кезінде біліп отыру керек қой. Қазақ тілінің цифрлық ортада толық жұмыс істеу үшін не қажет? Оны жаңағы мен өз бастап айтып жатырмын ғой, деректер деп. Иә, деректер болу керек, сапалы. Сонда барып біздің жасанды интеллект модулы сапалы жұмыс атқарады. Деректерді қарапайым біз сияқты адамдар, азаматтар енгізе ала ма? Иә, енді қараңыз. Енді сол үшін жеке адам болсын, мемлекет болсын, компаниялар болсын, мысалы жасаған әрбір документтері, жазған контракттері бәрі қазақ тілінде болса, әрі ол сапалы болса, жаңағы біртіндеп жиналады да бізде. Мысалы жазған кітаптар, мақалалар бәрі қазақ тілінде болса, ол және сапалы болса, ол біздің деректер қоры дамиды. Сосын оны жаңағы деректер қоры дамығаннан кейін біз оны жасанды интеллект модульдер арқылы үйретеміз. Ол модульдер жақсы сапалы жұмыс істейді. Сосын халыққа қолжетімді болады. Сосын халықта да енді бір мәселе, халық жасанды интеллект модульдарын дұрыс пайдалана алу керек. Мәселен қалай? Мәселен қазір ChatGPT дейді да, мысалы кейбір адам әртүрлі айтады, ой дұрыс істемейді екен, кейде бұндай екен деп. Бәлкім оны дұрыс қолдана алмай жатқан шығар. Мысалы Cloud Code деген құрал бар. Ол жаңағы көбінде терминалда жұмыс істейді. Оны мысалы әдеттегі адамдар істете алмайды да. Мысалы біздің елде Айсана деген бағдарлама жүргізіліп жатыр ғой. Мысалы 2 миллион адамға жаңа жасанды интеллектті үйретеміз дейді. Бұл жерде үйреткенде сол жасанды интеллект жасау емес, қалай дұрыс пайдалану, соны үйретпекші. Сонда біз дұрыс пайдалана алсақ, ары қарай дамытуға болады. Пайдалану алудың өзін үйрену керек сонда. Сіз сол жаңағы жасанды интеллектпен дұрыс кеңес алуыңыз керек та. Соған дұрыс бұйрық бере алуыңыз керек. Оның өзі үлкен өнер. Сізге бір мысал келтіре кетейін. Мысалы, алдыңғы апта ғана Қытай өкіметі мұндай жарлыққа қол қойды да, мысалы. Бұдан кейін біздің мемлекетте дейді, мұғалімдер жаңағы мұғалімдік толымдылық алу үшін сөзсіз жасанды интеллектті білу керек дейді. Сонда ол балаларға дұрыс үйрете алады да. Бізде де қазір сондай өзгерістер қарастырылып жатыр. Сол біздің жаңағы Айсана бағдарламасы да сол мен болып тұр ғой.
Мысалы өткенде министрліктегі басшылар Америкаға барып OpenAI компаниясымен бірігіп OpenAI-дің Education бағдарламасы бар. Сол әзір дүниежүзінде 5 мемлекетте мен жаңылмасам 5 мемлекетте солай Education бағдарламасы іске қосылмақшы. Соның бірі Қазақстан. Сонда оның Education бағдарламасы өте жақсы да, мысалы мұғалімдерге, оқушыларға барлығына әсер қылады. Барлығының жаңа үйренуіне, жұмысына сапалы үйрете алады, сапалы жұмыс атқаруына себеп болады. Кімде смартфон бар, соның барлығында ол қолжетімді бола ма? Қолжетімді болады, өйткені ChatGPT-мен жұмыс істей береді. Сондай бізге пайдалы жақтар. Ол үшін жаңағы оны дұрыс пайдалану керек та. Сол үшін жаңа айсана бағдарламаларының атқарылуы өте дұрыс деп ойлаймын да. Қалай дұрыс пайдалану керек? Бір-екі кеңес айтып өтсеңіз нақты. Бір-екі кеңес, пайдалы болсын. Мысалы, бірінші промпт дейді мысалы. Промпт дегеніміз жаңағы бұйрық секілді сөздер ғой. Иә. Оған тапсырма беру. Сол тапсырманы дұрыс жаза алу керек та. Мысалы, әлемде сол промпт жазу жарыстар болады. Бір тапсырмалар беріп қояды, соны жасанды интеллектке істеткізесіз. Сонда жаңағы промптты жақсы жазған адамдар нәтижесі жақсы көрсеткіш көрсетеді. Бұның өзі енді әдетте мысалы мен де сөйлеп отырмын, басқалар біреу де сөйлейді. Мысалы ақындар сөйлейді, жазушылар сөйлейді, мен сөйлеймін. Мысалы ақын жазушылар сөздің мәнерін келтіріп сөйлейді. Майын тамызады. Сол секілді аналарға жаңа жасанды интеллектпен кеңесу де үлкен өнер. Енді қарапайым азамат мысалы қандай да бір өзінің сұранысын енгізеді. Бірақ дұрыс жауап алмайды. Сол кезде не істеу керек? Онда жаңағы дұрыс пайдалану керек деп отырғанда тағы бір мысал қоса кетейін. Жаңағы сол құралдарда мысалы ChatGPT болсын, біздің ойлам бағдарламасы болсын, оның бәрінде веб серч дейді. Сондай бір қуаты болады. Жаңағы интернеттен іздеу. Сондай бір адам көзіне көрмейтін жерлерде тұрады ол жаңағы. Бір батырманың астында бола ма, сондай жерлерде тұрады да. Соларды қосып қойса, ол бірінші интернеттен іздейді, соны жинақтап кеп дұрыс жауап береді. Көбінде адамдар тіке сұрақ сұрайды да. Ол бәлкім ең жаңа ақпарат болуы мүмкін. Бірақ ол модуль былтыр үйретілген модуль болуы мүмкін да. 2023-тің модулы мүмкін, 2025-тің модулы болуы мүмкін. Бірақ сіз 2026-тың сұрақтарын сұрап отырсаңыз, ол білмейді. Сосын қате жауап береді. Сол жайттерде жаңағы интернеттен іздеу сияқты құралдарын қосып істесеңіз, өте жақсы жауап береді. Ал өзіміздің отандық жаңа сіз айтып отырған ойлан жүйесі дәл осылай ChatGPT сияқты жұмыс істей ме, әлде одан артық жақсы жауап беру мүмкін бе? Енді біз оны қазақ тілінде жақсы жауап береді. Көрдіңіздер ме? Иә, салыстырып бенчмаркинг жасаймыз. Онда жаңағы біз сол интернеттен іздеу сияқты құралдар арқылы оны қазақ тілінде кемелді жұмыс істейтін қылдық. Бірақ әлі олқылықтар бар. Оны енді мойындаймыз. Ары қарай дамытып отырамыз. Бізге сол қолжетімді ресурстар болса, біз ары қарай дамытып істей береміз. Ол енді қазір технологияның дамуы да тез, одан кейін жаңағы даталар да жиналып отырады, соны ары қарай тездетіп үйретіп отыруымыз керек. Негізі қазақ тілін енгізу өзі қиын ба, жасанды технология, жасанды интеллектке? Қиын емес. Өйткені негізгі ар жағындағы алгоритмдар ұқсастау келеді ғой. Соны үйрету қиын емес. Тек соны білетін мамандар болу керек. Сосын жаңағы біздегі ең бір кемшілік сол жаңағы сапалы деректер қорының аздығы. Сіз ойлаңыз, мысалы дүниежүзіндегі интернетте тұрған мазмұндар, мәтіндердің 55-60% ағылшын тілінде. Қаншамасы Қытай тілінде тұр, қаншамасы орыс тілінде, қаншамасы испания тілдерінде тұр. Ал қазақ тілі соның 0,01% ба, сондай мен білгенде. Өте аз. Соны біз сол мәселелерді шешуіміз керек. Ал енді сізге сол жайлы айта кетейін. Мысалы, оны шешу үшін бізде жаңағы кейбір технологияларды қолданамыз, жаңағы синтетик даталар жасаймыз. Деректерді, мысалы, басқа тілден алып кеп аударамыз. Не болмаса, мықты модульдерді даярлап, соның өзінде істеткіземіз. Осындай маған даталар керек, сен бізге осын генерейт қыл деп.
солай дамытамыз. Көзге көрінбейтін үлкен ауқымды процесс. Ол мысалы адамдар көзіне көрмейді, арт жағында сондай күнделікті біз істеп жатамыз да. Жаңағы менің лауазымыма қарасаңыз да, деректер талдаушы ғалым. Біздің көп жұмысымыз сол деректермен айналысамыз да. Оны апарып модульдарға үйретеміз. Сондай өте артында өте үлкен прогресстер жүріліп жатады. Бұл салада жүргеніңізге қанша болды? Мен осы салада жүргеніме биыл 14 жыл болды. 14 жылда сіз қандай бір нақты кемшіліктер мен артықшылықтарды байқадыңыз бұл саладағы? Нақты кемшіліктері болса, енді қиындықтар дейікші. Қиындықтары өте жұмыс көп болады бізде. Бұл енді адам уақытына, энергиясына қатты әсер қылады. Соған байланысты сіздің өзіңіздің күнделікті уақытыңыз осымен айналысып кетеді, жеке өміріңіз аздау болып қалады. Басты кемшіліктердің бірі сол. Одан кейін біздің бұл сала өте қарқынды дамиды да, мысалы. Бүгін жаңа нәрсе ертең қалып қояды. Соны дер кезінде жаңалап отыруыңыз керек. Одан дер кезінде соған мысалы ел қалай істеп жатыр, мен қалай істеуім керек, соны дер кезінде біліп, ары қарай үйреніп отыруыңыз керек. Ал енді артықшылығы болса, мысалы бұл өте жаңа сала. Одан енді бір өнеркәсіп төңкерісін бастағалы жатқан сала ғой. Мысалы әзір басталып кетті деп айтуға болады. Бұл мысалы сіз осы жеке өзіңіздің жеке бір адамдық еңбегіңіз арқылы қаншама ұлттың дамуына, елдің дамуына, қоғамның дамуына үлес қоса аласыз. Сонымен қоса мысалы өз жұмысыңызда бір жағы жеңілдетуге болады. Өйткені сіз бағана сізге айтып отырғаным, жасанды интеллект құралдарын біз ең жақсы пайдалана аламыз да, оны түсінеміз. Өйткені сондай ары қарай жұмысты жеңілдетіп істеуге болады. Өз жұмыстарыңызды жеңілдету мүмкіндігі бар. Бар. Одан ары қарай мысалы тұрмыстан да, мысалы тұрмысыңызда, мысалы жеке тұрмысың уақытыңыз аз болады деп отырмыз ғой. Соған байланысты енді осы салада шыны керек, басқа салаға қарағанда кірісіңіз жақсы болады, сондай енді. Табыс жақсы. Табыс жақсы болады. Енді біздің көрермендеріміздің арасында ойланып отырғандары бар шығар, бұл осындай жұмысты атқару үшін қандай мамандықты таңдау керек деген сұрақ. Бізде дата сайенс деген кәсіп болады. Сол мамандықта оқыған ең дұрыс. Одан ары қарай компьютер сайенс, IT, компьютер кәсібін оқу керек. Одан болса тіпті математика кәсібін оқыса да болады. Өйткені ар жағы бірақ математика. Дата сайенстің ішінде математика? Жоқ, дата сайенс деген бір кәсіп қой. Бөлек. Бөлек. Сол дата сайенс деген кәсіпті оқыса, не болмаса компьютер ғылымы, одан мысалы математика. Сол жақтарын оқыса болады. Жастарға айтарым. Ол өте маңызды, өйткені қазір цифрлық технология, жасанды интеллект заманы деп жатырмыз, және біздің Қазақстан өзі цифрлық ел болғалы жатыр алдағы 3 жылда. Сондықтан бұл саланы таңдаған маман, егер өзінің оған қызығушылығы болса, қателеспейді, және табысы жақсы болады деп айта аламыз ба? Табысы жақсы болады, әрине жақсы болады. Өйткені бұл салаға қомақты қаражат бөлінуде, тек қана мысалы Қазақстан жөнінен алып айтып отырмыз ғой. Мысалы әлемдік үлкен биг-тек компаниялар қарайтын болсаңыз, мысалы неше миллиард доллармен адамдарды алып келіп істетіп жатыр да. Мысалы өткенде Мета компаниясы бір ғалымды, біздің салада бір ғалымды өзіне алып келді. Оған бөлген ақшасы әлемдегі ең мықты спортшы. Содан артық болып тұр да. Берген қаражат. Бізге алып келді деген, Қазақстанға алып келді? Жоқ, Метаға алып келді. Біздің салада ғой. Басқа саладан Мета саласына алып келген маманға? Сол саладағы ғалым басқа компанияда жұмыс істейді, соны өз компаниясында жұмыс істету үшін сонда ең қымбат гонорарға алып келді дейсіз? Ең қымбат, ең жоғары сәлериді ақшаны беріп алып келді. Біздің қазақстандықтарда ондай мүмкіндік бар ма? Біздің Қазақстан қазірше ондай мүмкіндіктер аздау. Өйткені олардың беретін қаражаты ерекше мол. Бәлкім оған енді мемлекеттік деңгейде жұмыс істегенде барып атқарылатын шығар.
Ал біздің қазақстандық сіз сияқты ғалымдардың әлемдік деңгейге шығу мүмкіндіктері қандай? Бар. Бар, иә. Бар. Өйткені бұл ар жағындағы жаңағы технологияларды мысалы кез келген адам соның ішінде жаңа математикаға мықты балалар болсын, мектеп балалары болсын, ары қарай үйренетін болса, тезден үйреніп алуына болады. Оны ары қарай жаңағы философиясын, идеясын білетін болса, тіпті жақсы болады да. Ары қарай дамытуға болады. Мысалы біздің елде де мысалы жақсы IT жобалар шығып жатыр ғой. Өткенде қайсы андай бір видео жасайтын бір компания құрылды, оның өзі 100 миллиард па, 10 миллиард па Америка долларында бағаланды ғой сол компанияның өзі. Сондай істей алатынын көрсетіп жатыр да. Иә. Одан кейін біздің елде мысалы бір жақсы, мысалы балалар олимпиададан жақсы медальдар алады. Иә. Қазір өте көп мақтанып айтуға болады. Бұл деген не? Балалардың мүмкіндігі бар. Сол балалар мысалы әлемде сол олимпиададан сыйлық алған балалар қазір қарайтын болсаңыз, жаңағы жасанды интеллектінде нақ әлемдік деңгейде жұмыс істеп отырғандар көбі сол олимпиададан медаль алғандар. Өйткені ары қарай баруына, өйткені ол бала қызғады бір, ары қарай баруына да тезде жете алады да. Сол себепті де біздің Қазақстанда ол енді ұзақ уақыт демеймін, бір 3-5 жылда жақсы нәтижелер береді деп айта аламын. Жасанды интеллектке оралатын болсақ, оның қазақ тілінде сөйлеуі, жасанды интеллекттің, бұл қалыпты нәрсе ме, жоқ әлде мәртебе деп айтуға бола ма? Енді бұл жайлы айтатын болсам, мысалы әлемдегі тілдер жетістік пе негізі өзі? Жетістік деп айтуға болады. Және сіз ойлаңыз, әлем, мысалы ағылшын тілі үшін ол қалыпты нәрсе. Иә. Өйткені одағы қаншама деректер қоры бар. Ал енді қазақ тілінде мысалы ғылыми мақалалардың өзі қаншалық жазылады, ойлап көріңіз. Ал енді сол мысалы 1000-нан бір 10 мыңнан біріндей болған тіл сол деңгейде, мысалы сол тілдерге жетпесе де, сол тілдердің артында мысалы деңгейлес сөйлей алуы, мысалы сұрақтарға жауап беру, бұл мақтанып айтарлық іс деп айтуға болады. Мысалы әсіресе біздегі сіз енді мысалы біздің кәсіпте қарайтын болсақ, қазір жасанды интеллект модульдері әлемде көп шығып жатыр. Иә. Соның енді 90%-ында қазақ тілі бар. Қазақ тілінде қолдайды деп тұрады да. Бұл енді бізге үлкен мәртебе, жетістік деп айта аламын. Енбей жатқан өткен тілдер бар, иә? Иә, үлкен тілдер бар. Мүлде кірмей қалған тілдер бар ма? Мүлдем мысалы әлемде 7000-дай тіл бар ғой. Соның ішінде мысалы қазір мысалы модульдер шығады, кейбіреу 20 тіл, кейбіреу ұзағаса бір 100 тіл қолдаймыз, 100 тілде жұмыс істейді дейді. Сонда қазақ тілде бар да. Бұл бізге үлкен мәртебе деп айта аламыз. Расымен жетістік енді. Жетістік. Ол енді ол модульдер ары қарай дамиды, ары қарай біртіндеп мысалы жаңа деректер қосылады, үлкен мысалы ауқымды прогресс пен өзгерістер әкеледі. Бұны енді алда көретін нәтижелер. Тілдер қалай іріктеледі? Немесе мемлекеттер өздері ұсына ма? Біздің тілді қосыңыз деп. Жоқ, тілдер іріктелгенде мысалы сайтта тұрады. Оны мысалы Google-ден өзіңіз іздейсіз ғой. Сол секілді одан мәтіндерді алып алуға болады. Одан технологиялар бар, мысалы әрқандай мәтіннің не сөздің қай тілде екенін анықтай салуға болады. Сондай алгоритмдер бар да. Жалғастырайық. Неге қазақ тілі, былай дейікші, көрермендерімізге түсінікті болсын, әлемдік деңгейдегі жасанды интеллект тілдерді қалай іріктейді? Мәселен, қазақ тілі оның ішіне қалай енді? Қандай да бір талаппен алына ма, жоқ әлде автоматты жүйе ме? Ол арнаулы талаппен алынбайды. Ол барлық әлемдегі мысалы әлемдік интернет әлемінде не бар? Барлық соны жиып қана алады да. Мысалы ең жаңа модульдер, мысалы адамзат пайда болғаннан бергі қазіргі бүкіл информацияны қабылдап үйреніп болады ол. Ол жерде тек қана қазақ тілін алу керек, мына тіл қалсын демейді. Өйткені ол тілдердің модульдердің параметрі өте үлкен. Олар үшін жаңағы кез келген тілді үйрену оған қиындық етпейді.
солай барлық интернет әлемдегін жипкені алып үйренеді. Интернетке енгізілген барлық ақпаратты сараптап, соның ішіндегі тілдерді өзіне іріктеп. Демек, қазақстандықтар, біздің қазақтар қазақ тілін жиі пайдаланып интернеттегі контенттерді молайтатын болса, біздің ғана емес, мысалы кез келген жасанды интеллект модельдер енді пайда болатын, жақсара түседі да. Жақсара түседі және міндетті түрде қазақ тілі енеді оның. Енеді. Ең бастысы осы ғой. Бізге онда өте пайдалы болады. Біз егер жақсы жасанды интеллектпен қазақ тілінде жақсы сапалы жұмыс алғымыз келсе, онда өзімізден бастау керек. Өзіміз қазақша мақалалар жариялап, қазақ тілінде тіпті әлеуметтік желілердің өзін қазақша жүргізуіміз керек. Бағана айтқан себебім со да, мысалы, жеке адам болсын, компания болсын, мемлекет органдар болсын, барлығын, мысалы, контракт болсын, кез келген документ болсын, кез келген мақалалар болсын, бәрін қазақ тілінде жазып, керек болса интернетке шығарып отырсын, ары қарай дамиды. Бұл енді жақсы бізге инсайт болды. Ал не себепті қазір әлем елдері жасанды интеллектке баса мән беріп отыр? Бұған енді ең басты себебі өнеркәсіп төңкерісін алып келгелі отыр да. Біз мысалы бірінші өнеркәсіп төңкерісінде адам екі қолдың еңбегінен жеңілдетті. Мысалы бу машиналары келді, көптеген адам қолмен істейтін жұмыстары сол бу машиналар арқылы атқарды. Ал енді біздің елдің басты осы салаға неге алғашқы елдердің бірі болып кірісті десеңіз, біздің елде мысалы 20 миллион ғана жан саны бар, адам басы бар. Соның ішінде мысалы 7 миллионы бала. Ал еңбек күші қанша? Ал сонымен біз ішкі жалпы мемлекеттің қуатын арттыру, ішкі өндірісті арттыру деген бізге қиындау түседі. Өйткені бізде еңбек күші өте аз. Ал жасанды интеллектті енгізетін болсақ, мысалы бір адам бәлкім 10 адамның 100 адамның жұмысын істеуі мүмкін да. Сол арқылы біз ішкі өндірісімізді арттырамыз. Біз жаңағы импорттық ел емес, экспорттық елге айналамыз. Сол арқылы жалпы елдің экономикалық қуаты артады. Осыған мен бір мысал айта кетейін. Мысалы, Қытайда бір әлемдегі ең үлкен порт бар. Ол бүкілдей жасанды интеллектпен жұмыс істейді. Мысалы, контейнерлерді алып, салу, оны бөлу, қай жерін апару, өз жерде жүрген, мысалы, КамАЗ сияқты машиналар бар, басы жоқ, өзі автоматты түрде жүреді, адамсыз жүреді. Соның бәрі әлемдегі ең үлкен порт. Ал енді соның жаңа контролдау центрінде отыратын адам саны 9 ғана адам саны. Сонда 9 адам әлемдегі ең үлкен портты басқарып жұмыс істеп отыр да. Сол сияқты біз сондай технологияларды кез келген салаға енгізетін болсақ, бізде мысалы 10 адам, 9 адаммен әлемдік деңгейдегі жұмыстарды істеп, біздің мемлекеттің қуатын арттыруға болады. Сол себепті дамыту керек. Және бұл бағытта ең бастысы қазақ тілінің мәртебесін ұмытпау керек, қазақ тілін енгізген сайын. Цифрлық саладағы және қазақ тілінің мәртебесін ұмытпау керек, сол салада жұмыс істеу керек. Жаңа цифрлық тәуелсіздік, тілдік тәуелсіздігіміз сол жаңағы цифрлық тәуелсіздікке тәуелді болады деп ойлаймын. Өйткені бізде жаңағы шығатын модельдер қазақ тілді болса, қазақша дұрыс жұмыс істесе, неге жақсы болмасқа дегендей. Сапалы қызмет атқаруға мүмкіндік болады. Өте жақсы келелі сұхбат болды. Мен өзіме жақсы мәліметтер алдым. Студиямызға келгеніңізге алғысымды білемін. Тіпті мына уақытымыздың қалай өтіп кеткенін де байқамай қалдым. Көп мәліметтеріңіз үшін рахмет. Жақсы, рахмет, өзіңізге шақырыңыз. Қымбатты көрермендер, сіздерге де пайдалы подкаст болды деген ойдамыз. Келесі шығарылымымызды жіберіп алмаңыздар. Амандықта жүздесейік.